қазақ статистика органдары өзбекстан республикасы президенті тарапынан 2020 жыл 3 августа қабылданған өзбекстан республикасы мүлі статистика системасын және де жетілістіру әм рауаждандыру үйләжәрі қаққандағы пақы қаржеті 96-ның салыны қарарына муапық талабы жоқары болған сапалы әм сенімлі мағылыматлар қалыптестіру статистика мағылыматларының ашықлық әм ашқаралығын тәмелі профессионалық пенен ғарессіз қызмет көрсетіп келмекте мәмлекетіміздің экономикасын рауажыланымда тикарғы бағдарларынан бірі болған күше бизнес һәм жеке істілерменлікті рауажыландыру қораларды істілерменлікке кеңінен тарту олар үшін шариятлар жарату жаңадан күше істілерменлік сөйбеклерін шөлкілместіру бәнділігі тәмінленбеген жасыларды жұмыс орылларын Жаратуда районда кең кө'лемді жұмыстар әмелге аsырылmoqda 2023 жыл бірінші июнь жағдайында район аймағында бес жүз қожалық жүрітуші субъектілер мемлекеттік тізімге алынған болып соннан кіші бизнес субъектілер саны төрт жеті болып ұлыма субъектілер жетпіс бүтін пайызды -да құрайды тізімге алынған кіші бизнес субъектілерінің әрекет етіп тұрғаны үш жүз жеті субъект болып соннан алты ай дәуамында елу алты субъект жаңадан ашылған бүгінгі күнде өз жолға қойып халқымызға өз қызметтерін ұсынбақта жаңадан ашылған іспермелік субъектілері мемлекетіміз тәрепінен беріліп отырған жеңілдіктер статистика бөлімі тарапынан мемлекеттік статистика есабаттары һәм олардың тапсыру мүддетлері хаққында түсінік жұмыстар алып барылмақта районымызда қожалық жүртуші субъектілер тарапынан 2023 жыл январ июль айларында 15,4 миллиард сумлық санат өнімдері ислеп шығарылып өткен жылдың ұсы дәуіріне салыстырғанда 110,4 пайыз болып қалқтың жан басына санат өнімдері 702,5 мүн сумды құрады. Қалқтың тұтыну табарлары 9,8 миллиард сумлық ислеп шығарылып өткен жылдың осы дәуіріне салыстырғанда бір бүтін оннан бір пайыз болып халық жан басына төрт бүтін оннан бес мың сомды құрады есабатлар дәуірінде 458 бүтін оннан сегіз миллиард сомдық құрылыс жұмыстары орланып өткен жылдың ұсы дәуіріне салыстырғанда бір бүтін оннан бір пайыз болып халықтың жан, жан басына құрылыс жұмыстары көлемі 2092 бүтін 4 сұмды құрап, ұсақлап сату тавар айланбасы көлеме 57,7 бүтін млрд сұм болып, өткен жылдың ұсы дәуіріне салыстырғанда 102,1 пайызды құрады. Қалқтың жан басына 2635 бүтін сұмды құрап келмекте жәмі 31,5 миллиард сумлық қызмет көлемі көрсетіліп өткен жылдың ұсы дәуіріне салыстырғанда 110 пайыз болып қалыптың жамбасына 1439,6 миллиард сум құрады